Өткен жылғы қызметінің нәтижелерін талдағаннан кейін біздің кәсіпорынның басшылығы жарнамалық науқан өткізуді шешті. Маркетингтік стратегия аясында біз танымал өнімді 20 мл пластикалық түтікке қабаққа арналған кремді шығаруды жоспарладық. Пластикалық түтіктер бұл кремдер мен малларды мөлшерлеу үшін қолданылатын косметикалық қаптаманың бір түрі. Герметикалық бекітуден кейін косметикалық және дәрілік өнімдерді сақтауға және пайдалануға арналған сенімді контейнер болып табылады. Біз 20 жыл бола айналысамыз дағындау косметикалық құралдар және құрамын әрі өндірістік бірлестіктің Калининград. Жаңа түтікте крем шығаруды бастау 5 алдан кейін ең қысқа мерзімде жарнамалық науқан жүргізу үшін жоспарланған болатын. Өндірісті дағындаудың жетекші технологы ретінде маған машинаның өнімділігін арттыру мүмкіндігімен қажетті көлемдегі пластикалық түтіктерді шығаруды қамтамасыз ететін жабдықты табу тапсырылды. Іздеудің негізгі критерийлері кремді автоматтандырылған мөлшерлеу болды. Онда пластикалық консистенцияның жеке қаптамаға дозалану орналады. Машинаны құрастыру цехына орналастыру жоспарланған болатын. Онда қазір толық өнімділікпен жұмыс істейтін тұрақты стационарлық жабдық орнатылған. Егер крем сатып алушылар арасында танымал болса, біз жабдықтар үшін бөлек сату ұйымдастырғымыз келді, және біздің өнімен жасалған түтіктердің санын көбейткіміз келді. Маңызды шарт сағатына кемінде 120 түтіктің өнімділігін қамтамасыз ету болды. Оны кейіннен көбейту мүмкіндігі болды. Технолог ретінде мен өндірістің барлық кезеңдерінде дәрі-дәрмектерге қойылатын талаптарды сақтау маңызды екенін түсінемін. Ылғалдылық деңгейі, кремнің қаттылығы мен тұтқырлығы параметрлері. Түтіктерді толтыру машинасын таңдау мәселесіне мен өте мұқият қарадым. Мен қиын мәселені шешуді ең танымал әдіспен бастадым – интернеттен іздеу. Әріптестерімнің ұсынысы бойынша мен бірінші кезекте еуропалық өндірушілерге жүгіндім. Мен өзім екі компанияны таңдадым, біреуі Италияда, екіншісі Нидерландыда. Өтінім жолдау арқылы, оларға электрондық пошта арқылы шпалағы итальяндық компанияға деп алмалды қоғуға жабдықтың тоқтатылуына байланысты оны өндіру. Нидерландыдан келген компанияда электронды хатта ТМД елдермен жұмыс істемейтінін жазды. Бірінші қадам мен үшін сәтті болмады. Білдім, деп жауап безвыходных положение және жалғастырды іздеу шешімдер міндеттері. Мен үш қыталық өндірушілерден ұқсас түтіктерді толтыруға арналған жабдықты таптым. Олармен телефон арқылы балансқа шықты. Мен таңдаған компанияның менеджерлері маған жауап бермеді. Олардың машинасы түтіктерді толтырып, оларды сағатына 120 түтікпен дәнекерле алама. Дадын машинаны алуға болатын кезде пластикалық түтіктер жабдық элементтермен үлесімді ме? Осы сұрақтардың барлығында мен біз бәрін жасамыз деген сөзді естідім. Бір компания менімен қыта тілінде сөйлесе бастады. Мен әңгімені ағақтадым. Нәтижесінде мен түтіктерді толтыруға арналған жабдықты өз бетімше таңдау мүмкін емес деген қорытындыға келдім және маманға хабарласуды шештім. Маған машина, оның мүмкіндіктері туралы толық ақпарат беретін, құрал жабдықта біздің кремен тубаны сынатын, жеткізу шарттары туралы айтып беретін кәсіпқой керек болды. Бастапқыда қытайлық делдалдарды қарастырмау туралы шешім қабылданды. Көбінесе Қытайдан өндірушілердің тікелей өкілдері болады. Мен бұл кезеңді қайтадан өткізгім келмеді, және ресейлік делдалдардың көмегіне жүгінуді шештім. Мен келесі критерийлерге сүйене отырып, маман таңдадым. Фармацевтикалық жабдықтарды сату нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеу, клиенттердің оң пікірлері, компания сайтында ақпараттың қолжетімділігі, машинаны жеткізудің ыңғайлы шарттары. Осы параметрлер бойынша мен 4 компанияны таңдадым. Барлығына электронды пошта арқылы сұрау жіберіп, мен екі компаниядан жауап алмадым. Самарадан келген бір компания олардың жөндеу бойынша маманы жоқ екенін және жабдықты орнатудың барлық процедурасын өз бетінше орындау қажет екенін ескертті. Бұл опция маған ұнамады. Мәскеуден келген компанияның бір менеджері маған сұрақтарыма сауатты және сындарлы жауап бере алды. Маған бұл маманың іскерлік көзқарасы ұнады. Компания менеджері сыпалы түрде жүгінді. Кремнің сипаттамасы, жабдықтың қажетті қуаты, дозаның қандай түрлері қажет екендігі туралы көптеген сұрақтар қойды. Телефон арқылы алдым, ала кеңес алғаннан кейін маман 3-тен 30 мл-ге дейін, 6-дан 60 мл-ге дейін және басқа да нұсқалары бар пластикалық түтіктерді толтыруға,
және дәнекерлеуге арналған автоматты машинаны ұсынды. Мен бұл нұсқаны біздің компанияның басшылығымен келісіп, пластикалық түтіктерді толтыру және дәнекерлеу машинасын жеткізуге келісім жасастық. Бүкіл өндіріс кезеңінде мен электронды поштаға тапсырысымның дайындығы туралы есеп алдым. Көлік шарт бойынша көрсетілген мерзімде жеткізілді. Біз жабдықты алғаннан кейін 2 апта ішінде оны орнатып, іске қосып, қызметкерді оқытып алдық. Машинаның жұмыс аймағы сыртқы факторларды болдырмау үшін пластикалық қалқандармен қорғалған. Жабдық тот баспалтын болаттан жасалған, мөлшерлеу жылдамдығын автоматты реттеу. Дозаланғанға дейін пластикалық көзілдіріктер бекітуге арналған металл науада болды. Кремді мөлшерлеу пластикалық көзілдіріктерге арналған арнады тесіктері бар айналмалы дөңгелек үстелде жүзеге асырылады. Крем шұңқыр тәрізді бункерден келеді. Арнады қысқыштар пластикалық айнеттің бос ұшын дәнекерледі. Қорытындылар келе, біз қабаққа арналған крем үшін арнады жасалған түпнұсқа дизайнымен ақ түсті пластикалық түтікке дайын көз кремін аламыз. Мен пластикалық түтіктерді мөлшерлеуге және дәнекерлеуге арналған жабдыққа ырза болдым. Мүмкін, егер мен жабдықты өз бетімен таңдасам, осында қысқа мерзімде мұндай керемет нәтижеге қол жеткізе алмас едім. Тәжірибе көрсеткенде, кәсіби маманның көмегіне жүгіну дұрыс болды. Тапсырманы толығымен орындамау үшін өзіне тән емес тапсырманы өз бетінше шешуге тырысқаннан гөрі, өз іс-әрекеттеріңізге және негізгі қызмет түріне уақыт бөлген дұрыс.